Бүгін қаламаңдағы балалардың досты қаққайын жазғы сауықтыру лагерлері алғашқа қонақтарын қарсалды. 2000-ға жуық оқушы жазғы демалыстарын дәл осы сауықтыру лагерлерінде өткізбек. Оның ішінде аз қамтылған және толымсыз отбасылардан шыққан 468 балаға жалпы білім беру қорынан тегін жолдама бөлініп отыр. Қалалық мәдениет және демалыс саябағының маңы жүздері бал бұлжанған ол қыздарға толы. Бүгін ата-аналары балаларын мұндағы аттракциондардың қызығына бөлеуге емес, жазғы сауықтыру лагерлеріне шығарып салу үшін келген. Жеткіншектердің барлығы екі апталық жолдама бойынша жазғы демалыстарын қызықты өткізетін болады. В третьем классе мы были, ребенку очень понравилось. Қызым үшінші сыныпта аяқтаған кезде де лагерге барып қайтқан болатын. Үлкен қуанышпен мәз боп оралған еді. Оған ұнағандықтан биыл тағы барғысы келді. Балалар әрқашан ізденісте болады, ойнап көңіл көтереді. Тәрбиешілері де жақсы. Баланы сеніп тапсыруға болады. 8 жастағы Ақназик Іркеуланова да сөмкесін асынып қатарластарымен қызықты саяхат жасауға қамданып жатыр. Сәттер көп болады деп ойлаймын. Мен басқа жылдарда мен Астанаға барлық жерлерге қыдырдым. Ал енді маған бір сәт түсті. Мен оны қолдан жібермеуге тырыстым. Балалар екіге бөлініп, 200 ұл қыз достыққа келесі бөлігі Аққайың жазғы сауықтыру лагеріне аттанды. Енді мына балақайлар жазғы демалыстардың екі аптасын осы жерде өткізетін болады. Түрлі ойындар ойнап, шығармашылықпен айналысады. Алғашқы маусымға Аққайың лагеріне 180 бала келіп түсіп, бірден 7 жасаққа бөлінді. Әр топта жетекші, тәрбиеші, психолог және хореограф маманы бар. Мұнда уақытын қызықты әрі тиімді өткіземін деген жеткіншектерге бар жағдай жасалған. 5 реттік ас мәзірі дәрумендерге толы. Табиғат аясында ой өрістерін кеңейтетін түрлі ойындар, байқаулар, спорттық шаралар ұйымдастырылады. У нас дети отдыхают с возраста. Біздің лагерге 6-11 жас аралығындағы балалар келеді. Оның үстіне бұл жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Жылы әрі әдемі корпустарымыз бар. Экологиялық шара тәуелсіздіктің 25 жылдығы, өңірдің 80 жылдығына арналған мерекелік қойылымдар әзірлейміз. Балалар басты мерекелерде өз өнерлерін көрсететін болады. Бүгін тренингтер өтеді. Оның барысында балақайларды бір-бірімен таныстырамыз. Жалпы 5-ші маусымда Петропавл мектептерінің 6-15 жас аралығындағы 2000-ға жуық оқушысы жазғы лагерлерде демалу мүмкіндігіне ие болып отыр. Ал жалпыға бірдей білім беру қорынан олардың 468-ine тегін жолдама қарастырылған. Ақбөпе Тәңірберген, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.